Сәлеметсіздер ме студенттер? Жоғарғы инженерлік технологиялық колледжінің арнайы пәндер оқытушысы Сарсекенова Толқын Адаевна. Бүгінгі тақырыбымыз несеп жыныс аппараты. Дәрісте қаралатын сұрақтар: несеп жүйесін зерттеудің диагностикалық маңызы, бүйректе несептің түзілуі, несеп шығаруды және оның бұзылуын зерттеу. Несеп жүйесі ағзалары организмнен бірге органикалық заттардың түзілуінен соңғы өнімдер шығарылады. Зат алмасу реакциясы процесінде түзілген, организмге енгізілген дәрілер, сумен, азықпен, жануардың асқазан жолына түскен улы заттар. Барлық организмнен бөлінетін заттар CO2 басқан негізінен зәрмен шығарылады, ал аз ғана мөлшерде тері бездерінен және ішекпен шығарылады. Бұл жерде нефронның схемасы номерлеп берілген. Жалпы нефрон дегеніміз бүйректің құрылымдық және қызметтік бірлігі. Бүйректі миллиондаған нефрондар құрайды. Нефрон бүйрек денешігінен проксимальды және дистальды бөлімінен тұрады. Бүйректегі несептің түзілуі екі кезеңнен тұрады. Алғашқы несептің түзілуі және екінші несептің түзілуі. Несептің түзілуі бұл үлкен құбылыс. Бұны сүзгілі реабсорбциялық секторлар теория арқылы түсіндіруге болады. Алғашқы несеп капилляр шумағында түзіледі, ал екінші несептің түзілуі проксимальды бүйрек түтікшелерінде басталады. Несептің бөлінуін реттейтін гормондар тобы: антидиуретин, альдостерон, тироксин, эстроген. Несеп шығаруды зерттеу. Әртүрлі малдардың тәулігіне несеп бөлу саны. Бұны өздеріңіз дәптерлеріңізге кесте ретінде жазып алыңыздар. Несептің органикалық тұнбалары. Бұны да суретке салып алсаңыздар болады. Суретін салып. Ауру малдарда несеп бөлінуінің жиілеуі, сейілуі, кейде мүлдем тоқталуы байқалады. Бұл осы тақырыпқа сай терминдер. Тақырып бойынша дәптерлеріңізге жазып алыңыз. Цистит. Бұл несеп шығару жүйесінің ауруларына жатады. Цистит дегеніміз қуықтың кілегейлі қабығының қабынуы, тас ауруларының асқынуынан пайда болатын зәр бөлуші жолдардың бактериалды инфекциясы. Бұл зәр бөлуші жолдардың кең таралған ауруы әртүрлі бактериялармен шақырылады. Қуық кілеге қабығы инфекцияға төзімді, сондықтан инфекция циститті шақырады. Егер де басқа факторлар болса, қуықтағы процестің бұзылуы немесе қуық қабырғасы айналасындағы қан айналымының бұзылуы организмнің инфекцияға төтеп беру қабілетін төмендетеді. Аурудың өтуі және жіті созылмалы болуы мүмкін. Көпшілік жануарларда жіті цистит диагнозымен цистограмма дұрыс нормада, қуық әдеттегіге қарағанда дөңгелек, бұл белгі бірнеше күшейтілген тонуста болады. Плеонефрит. Бүйрек астаушаларының қабынып ауруы, көбінесе бактериялық инфекциялармен немесе механикалық тітіркендіру зәр ауруында ауру өтуінің жіті және созылмалы түрлерін ажыратады. Анамнез мәліметтеріне қарап, мал дәрігері диагнозды клиникалық зерттеу, зәр және қан анализдеріне, сонымен қатар рентгенологиялық зерттеу нәтижелеріне қарап қояды. Осымен қысқаша дәрісім аяқталды. Тыңдағандарыңызға көп рахмет.